В Казахстане есть два самых главных праздника. Это День независимости и День единства народа Казахстана. Наша независимость, дружба и мирное небо над головой – это главное наше богатство. И, несомненно, это милость Всевышнего и заслуга каждого казахстанца. С праздником! Хочу поздравить всех с праздником единства народа Казахстана. Нам нужен мир, тебе и мне, и всем на свете детям. И должен мирным быть рассвет, который завтра встретим. 1 мамырды бірлік күні деп, ынтымақ күні деп мерекелейміз. Біздің еліміздің әрбір бұрышында бұл мейрам күнделікті тойланып жатады. Себебі елімізде ең бастысы ұлтқа бөліп емес, адам деп сыйлау. Еліміздегі барлық ұлттың құқықтарының бірдей болуы. Және қандай бастама болсын, ізгі іс болсын басталуына қолдау көрсетіліп жатқандығы. Ұлтына қарап емес, іскерлігіне қарай бағаланып жатыр. Туған жердің төсінде, құшағын жайған бейбіт елдің ішінде, әрқайсымыз өз үлесімізді ел бірлігінің сақталуына, бейбіт те мазмұнды өмір кешуімізге атсалысайық. 안녕하세요. 카자흐스탄 국민과 과학의 날 축하드립니다. Дорогие друзья, поздравляю вас с праздником. С Днем единства народа Казахстана. Сіздерге денсаулық, сәттілік және өркендеу тілейміз. Вместе мы сила. Біз біргеміз. Мен барлық Қазақстанда тұрған Азербайжан халқының атынан барлығыңызды Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймын. Достық пен келісім мақсатымыздың бірлігі, отанымыздың жарқын болашағының кепілі. Қазақстан шаңырағы астында бейбітшілік пен бірлік жасасын. Құрметті қауым, сіздерді этномәдениет дүнген орталығы Юнчи атынан 1 мамыр бірлік күнімен шын жүрекпен құттықтаймыз. Ең бастысы ұлтаралық татулық арқасында ел тыныш, жұрт аман болсын. Осы берекеміз бұзылмасын. Достық пен келісім мақсатымыздың бірлігін, отанымыздың жарқын болашақ кепілі. Қазақстан шаңырағымыздың астында бейбітшілік пен бірлік мәңгі жасасын. Біз біргеміз.